Бүгінгі мына 1 май бірлік күнінен бәріміз мейрамдап отырмыз. Ұйғырлар да мына жерде Атырау қаласыға бір форум жіберген ансамбльмен бірге. Мына бүгін біз ішкі форум жығып бүткіл культурный центрлерді. Бұяда ұйғыр мәдениет мәркезі бірінші орында тұрып, форумда акиматтан бірлесіп әуетіміз. Бірлік күні осында Қазақстан халқы бір ата бір анның баласы сияқты. Біздің тегіміз бір аты бір адамдан яралған біз. Осында ұйғыр күлләді. Біздің Ақмол әрбір Атырау, Ақтөбе, Петропавловский, Павлодар субъекті атыды. Осының һәммиміз бір аты бір анның баласы сияқты өзіміздің күшін қосып атымыз. Бірлік күніміз бұныңды болсын. Қазақстан халқына тынышлық, бәрекет, ынтымақтық болсын. Әрбір шаңыраққа бәрекет тілейміз. Ұйғыр халқынан бүкіл Қазақстан халқы ыстық салам. Председатель Республиканского культурного центра уйгуров Казахстана предоставил транспорт для доставки гуманитарного груза. В штаб по оказанию гуманитарной помощи доставлены продукты питания, товары первой необходимости и многое другое. Рустам Хайреев Арбаталада, Алматы-Каласы Ассамблея Жастарова Куратора. Гуманитарлық көмек жинау штабының басшысы, гуманитарлық көмек жинау бойынша жұмысты үйлестірді. Қанжаев Шахнияр Мырзахметович марапатталады. Алматы турбинизация компаниясы, Франтал тиегішінің жүргізушісі Байқоңыз ауылындағы су тасқынына қарсы шараларға қатысты. Ассаламу алейкум, әзіз мұхтарамна, әзіз халқым. Мана бүгін Қазақстан диярыда 1 май барлық Қазақстан халқларының бірлігі күні, достығы байырмы нышанын матыды. Әзіз халқым, баршыңызны Қазақстан халқының бірлігі күні білен чын жүректін тәбірікләйміз. Шилдос, шкия, жүрдәкіге бойы башын. Шилдос.